Астанада республикалық театр фестивалі 25-ші рет шымылдығын түрді. Белгі байқау белгілі театр сыншысы Әшірбек Сығайдың 70 жылдығына орай ұйымдастырылған. 5 күнге жалғасатын театр фестивалінің ашылуында 3 жыл бұрын өмірден озған дарынды тұлға Әшірбек Сығай туралы әдемі естеліктер мен әсерлі құттықтаулар көп айтылды. Ал сыншының жары оның жазғанынан жазатыны көп еттейді. Театр өнерінің білгірі тек Қазақстан емес, әлем театрлары туралы да өнемі салмақты пікірлер айтып жүрген. Басқа да мынау Грузия, Прибалт театрларының осы барлық театрдың айтыр, қандай өзгерістер бар, қандай жаңалықтар бар, бәрін жақсы білетін. Оны әріптестері бәрі ходячая энциклопедия дейтін. Әшірбек Сығай көз түрісінде 20 кітап жазып, театр өнері мен сынына қатысты сүбелі еңбек қалдырған. Ал фестивальдің негізгі мақсаты бар ғұмырын театр өнерін арнаған Сарабдал сыншының шығармашылығын көпшілікке дәріптеу, соңынан қалдырған мұраларын жаңғырту. Әшірбектің халқының жүрегіндегі өзінің ешкімен шатастыруға болмайтын, болмысы бөлек бейігін тағы да бір тануға, таразылауға, бағалауға көмек көрсетеді. Дәйіптейтін сондай шара болып өтіп отырды. Байқауға соңғы 2-3 жылда сахналанған, ешқандай байқауға қатыспаған, әрі сарапшылардың жоғары бағасына ие болған туындылар қатысады. Оған қоса фестиваль аясында сын сардары Әшірбек атты еңбектің тұсаукесері жоспарланған. Жарас Ниязбек, Ахмедияр Ильясов, Информбюро, Астана.